Бір өзіңе көп алмашы, бауырым, деген бір жастар арасында сөз бар ғой. Мен керісінше, бауырым, өзіңе көп алшы деп айтқан болар едім. Ол қалай? Кез келген істі, мысалы, мен тындырмасам, ешкім тындыра алмайды, немесе бір осы бір сылбыр істі мен жүйелемесем, жүрмей жатыр, осы бір жауапкершілікті мен мойныма алмасам, ешкім алмай жатыр деген нәрсе өзіңе көп алу деген осы сөз деп ойлаймын. Өзіңе көп алу деген, қысқаша айтқан кезде, мойныңа аямай жауапкершіліктерді алып алу ғой, жігіттер. Иә, менің білімім төмен, квалификациям жетпейтін шығар, тәжірибем, білігім сәл тартпай тұр деп сақтанған өзімізге жақсы. Бір қарапайымдылық та бір жігіт адамның көркі шығар. Бірақ менен басқала адамдар да бар ғой, солар ақ істесін деп мойныңа жауапкершілік алмай, істі ары қарай ысырып жіберіп қою да бір жігіттікке жатпайтын шығар деп өз басым есептеймін. Меніңше, қазір кез келген қазақ жігіті өзіне көп алатын уақыт.